Петропавлда кәсіптік білім алып жүрген студенттер сайысқа түсті. Мұндай конкурстар жыл сайын ұйымдастырылады. Ал жеңімпазға басты сыйлық колледжді тәмамдаған соң бірден жұмысқа алынады. Сондықтан сайысқа қатысушылар барын салып, үздіктер қатарынан көрінуге тырысты. Мәселен, машина жасау технологиясы мамандығы бойынша оқитын студенттердің металл жону станогында жұмыс істей білуі тексерілсе, ең үздік радиомонтаждаушы байқауында болашақ мамандар транзистор жасап шығарды. Байқау теориялық және тәжірибелік кезеңнен тұрады. Студенттер берілген кесте бойынша макет жасап, оның қалай жұмыс істейтінін көрсетеді. Ең бірінші теорияны білу керек. Өзі ең басында әрине қалай оқитынын қарап, сосын уже теорияны қалай тапсырғанымызға қарап, екінші турға өттік. Мен теорияны жақсы тапсырдым. 84 года. Биыл білім ордасына 84 жыл толып отыр. Біз елімізге аса қажетті техникалық мамандарды даярлаймыз. Студенттердің кәсіби білімі мен шеберлігіне аса мән береміз. Осы орайда осындай байқаулар үлкен рөл атқарады. Біздің түлектер жұмыс берушілер арасында үлкен сұранысқа ие.